информатика және ақпараттық коммуникациялық технологиялар кафедрасында білім беру бағдарламасы, екі білім беру бағдарламасы бар. Бұл білім беру бағдарламасында біз болашақ педагог мұғалімдер дайындаймыз және магистратураны дайындаймыз әрі қарай. Бізге келетін талапкерлер математика, физика, бейіндік пәндерін таңдау қажет олар. Енді осы пәндерді таңдаған кезде біздің мамандыққа олар оқуға түсуге келе алады. Біздің университетіміздің арнайы гранттар бөлінді. Бұл грантқа біздің информатика және ақпараттық коммуникация технологиялар кафедрасына 15 орын бөлінген. Бұл 15 орынға студенттер келді. Және мемлекеттік бөлінген гранттарға түсіп, биылғы бірінші курстарға қабылданған 17-сінің 12-сі грант негізінде оқуға түсті. Биылғы жылы шектік балл 70 балл болып есептелінеді, ал техникалық мамандықтарға 50 балл. Бізге түскен балдар 70 балл мен 75 балл, одан кейін 109-105 баллмен түсті. Біздің кафедраға қарасты 7 зертханалық дәрісханалар бар. Оның ішінде айта кететін болсақ, робототехника негіздері кабинеті бар. Ол кабинетте робототехникамен балалар жұмыс жасай алады. Бізде мектеп оқушыларын, бізде мектептермен байланыс бар. Сондықтан да сол мектеп оқушыларын әкеліп, іште жаңағы үйірме жұмыстарын балалар өтіп жатыр, ішке әкеп көрсетеді, балалар қызығып сонымен жұмыс жасап жатыр. 3-4 курс түлектеріміз қазір олар 3-ші мектеп Толбаев атындағы, 4-ші мектеп Сәкен Сейфуллин атындағы, 187-ші мектеп Мұстафа Шоқай атындағы және Байзақ Мамбаев атындағы 278-ші мектептермен, тағы да басқа да мектептермен біздің келісім шартымыз бар, меморандумға отырғанбыз. Осы мекемелерде олар практикадан өте алады. Түлектер қазір қарап отырсам, тек мектепте ғана жұмыс жасамайды, олар басқа салаларда қызмет жасай алады. Мектептерде қазір мектептерде жұмыс жасап жатыр, налогтарда, ақпараттық бөлімдерде және мұнай компанияларында олар программист болып та жұмыс жасай алады. Экономика және құқық институтының директоры Құлмұрзаев Нұрлан бітірді бізден осы информатика педагогикалық бағытты. Одан кейінгі Ибадулла Сәбитті алуға болады. Ол кісі қазір облыстық ақпараттық бөлімінің басшысы қызметін атқарып жатыр. Ол кісі де осы информатиканың бакалавр мамандығын бітірген біздің түлектеріміз. Және де басқа жақта да, басқа салаларда да бізді бітірген осы студенттеріміз жұмыс жасауда. Қазіргі уақытта біз енді бітіріп кеткен түлектермен бізде байланыс бар. Оларды айтқан кезде олар 150 мен 250 мыңның аралығында мектептерде мұғалімдер айлық алады. Қазіргі біздің бітіріп жатқан түлектердің барлығы қарап отырсам, жұмысқа орналасу жоғары деңгейде. 100% деп айта аламын. Біздің кафедрамызда PIA группалары бар. Соған байланысты біздің кафедра оқытушылары жылда өздерінің жаңағы біліктіліктерін ағылшын тілінде арттырып отырады. Кафедраның 4 оқытушысы магистрат докторантураға түсті кафедраның. Және екі кафедраның екі оқытушысы биыл докторатураны бітіріп, Құдай қаласа қорғауға дайындық үстінде. Құрметті жас түлектер, біздің кафедра информатика және ақпараттық коммуникация технологиялар кафедрасына оқуға сіздерді шақырамын. Жақсы білікті маман бола аласыздар.